Ел прокуратурасы жаңа бағдарлама қабылдады. 10 қадамнан тұратын жоба қадағалаушы орган қызметкерлерінің жұмысын жүйелеуге бағытталған. Халыққа арналған прокуратура деп аталады. Астанада мақұлданған құжатқа қатысты түсіндіру жұмыстары облыстық прокуратура қабырғасында да өрбіді. Жиынға облыстық мәслихаттың депутаттары мен қадағалаушы орган қызметкерлерінің отбасы қатысты. Құжат талабы қатаң. Енді жаңадан қызметке тағайындалған басшы бірден өз командасын жасақтай алмайды. Бұрынғы қызметкерлерді алтай мерзімге дейін орнынан ауыстыруға құқығы жоқ. Прокурорға сый-сияпат көрсетудің өзі заңсыздық болып есептеледі. Ұжым ішінде той-тойлап шығын шығаруға да тыйым салынды. Оның орнына қоғам үшін қалтықсыз жұмыс істеуге міндеттелген. Қызметкерлер қадағалаудағы органдардан немесе бизнесмендерден қағаз сұрап қол жіберіп жүрмейтін болсын, немесе басқа нәрсе сұрамайтын. Мемлекеттің оған қаржы жетеді. 8-ші. Керек емес кезекшілік тастау тапсырылды. 9-ші. Аймақтарда сағат 18-ден кейін және демалыс күндері жиналыс өткізуге тыйым салды. Ал соңғы қадамда басшының қызметкерлерге қамқор болуы жайлы айтылған. Енді облыс прокуратурасы осы бағдарламаға сай жұмыс істейтін болады. Бұл өз кезегінде қадағалаушы орган жұмысын жандандыруға негіз болмақ. Бұл мына қазір оң қадамды өзіміз естіп қой, бәрі өте жағымды қадамдар. Мына прокуратураның таза болуына шақырып отыр. Бүкіл мемлекеттік қызметкерлердің таза болуына шақырып отыр. Сондай ақ мына прокуратура арқылы басқа органдар қарап үлгі алсын дегендей бағдарламамен жасалған жұмыс бұл. Жаңа бағдарлама жаңа міндеттер жүктейді. Осы орайда жұмысына жүрдім бардым қарайтын мамандардың қысқартуға ілігуі де ғажап емес. Мақсұт Жарылқасын, Руслан Тілеуберді, Жансейіт Асанов, оңтүстік ақпарат.